Мексиканың Сан-Исидро қаласындағы тұрғын үйде сақталған от шашулар атылып, 14 адам қаза тапты. Тағы ондаған тұрғын жараланған. Опат болғандардың бесеуі бала, жарылыс түн ішінде болған. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып, тергеу жүріп жатыр. Айта кетейік, өткен жылы 90 айында ел астанасы Мехикода да осындай оқиға болып, ол кезде 35 адам көз жұмған еді. Бұл үйде фестивальге арналған отшашулар сақталған. Бірақ салғырттықтың салдарынан бір отшашу жағылып артынша қалған атыла бастады. Міне арты қайғылы оқиғаға ұласты. Жапа шеккендердің көбі көрші тұрған екі отбасының мүшелері.